Теміртау қаласындағы трамвай паркі жабылуы мүмкін. Ақпан айынан бері жұмысы тоқтаған ұжымда 140 адам еңбек еткен еді. ArcelorMittal Теміртау басшылығы енді оларды арнайы оқу курсынан өткізіп, өзге жұмыстарға тартпақ. Әр қызметкерге барлық тиісті өтемақылар толық берілетін айтылды. Жұмыскерлер компания тарапынан жасалған бұл мәлімдемелерден соң шаһардың символына айналған қоғамдық көлік енді жүрмейді деген пікірде. Металлургтер комбинатқа дәл осы көлікпен тегін қатынап келген. Ал қалған жұрт жол ақысын жеңілдетілген тарифпен төлейтін. Алайда трамвай қожайындарының өз уәжі бар. 1929 жылдан бері рельстер мен вагондар әбден тозған. Оны түге жаңарту үшін қыруар қаржы керек. Ал бұл компанияға тиімсіз, себебі трамвай паркі ешқандай пайда әкелмейді дейді. Трамвай қала тұрғындары үшін керек. Әсіресе комбинатқа жұмысқа баратындар үшін тиімді еді. Көше көліктерге лық толы кезде еш кедергісі жұмысқа баратын. Әрі экологиялық таза көлік қой. Қала трампаркты толық жаңғырту және техникалық жарақтандыру шартымен коммуналдық меншікке алуға дайын. Қазіргі уақытта ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы трампарк бойынша жобалық шешім дайындауда. Содан кейін есімен келіссөздер жалғасатын болады.